Мемлекет бюджетінен 5 жыл бұрын бөлінген қаржы пайдаланылмаған. Агроөнеркәсіп кешенін дамытуға бағытталған ақша 2016 жылдан бастап игерілуі керек еді. Дегенмен үштік үйлі жоғалмай жуырда бюджетке кері қайтарылған. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаровтың осының есебін сұрап, министрлікті сынға алды. Дайын жобаға бөлінген қаржының игерілмеуі қызметкерлердің салғырттығы екенін де атап өтті. Мәжілістің жалпы отырысында бюджеттен басқа да салаларға да бөлінген қаржының игерілуі талқыланды. Үкімет пен есеп комитетінің есебін енді Сенат қарайды. Мемлекеттік бюджеттің тиімді болу тек қана бөлінген және игерілген қаражатқа байланысты емес, ол қаржылардың барлығы нақты экономикалық әлеуметтік мәселелерді шешіп, халқымыздың өмір сапасын арттыруға ықпал ету керек. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында да алға қойған негізгі міндеттердің бірі. Сондықтан бюджеттің әрбір тиіні қайда және қандай мақсатқа жұмсалғаны алдағы уақытта да депутаттық корпустың бақылауында болады.